Нұрсултан қаласында джиу-джитсудан өткен фестиваль Нұрсултан Оупен ірі халықаралық турнирінде жерлестеріміз қоржынға қомақты медаль салды. Оның ішінде 7-у алтын. Турнирге 9 мемлекеттен 300-ден астам спортшы қатысқан. Толығырақ алдағы бейне материалда. Облыстық айкидо және джиу-джитсу федерациясының спортшылары 12 медаль иеленді. Оның ішінде 7 алтын, 3 күміс және 2 қола бар. Жарыс 4 бөлімнен тұрды. Павлодарлықтар Fighting System, яғни спорттық күрес, және Inuazi System, кілемдегі күрес деп аталатын 2 бөлімге қатысты. Подготовка наших спортсменов, она дает плоды, дает результаты. Біздің спортшыларымыздың жақсы дайындықтары үлкен нәтиже көрсетті. Жаттықтырушы ретінде мен разымын. Біздің спортшыларымыз жаңа ережелерде өздерін жақсы жағынан көрсетіп, бұрыннан бері осы ережеде өнер көрсетіп келе жатқан спортшыларға өте үлкен бәсекелес бола білді. Fighting System бөлімінде тордың жоғарғы сатысында Айқын Сағынбай, Нұрдәулет Қабдыраш, Николай Карпик және Айдана Сержан көтерілді. Жансая Тұрмағанбет пен Михаил Молдын күміс жүлдені еленсе, Богдан Борецкий қоланы қанағат тұтты. Мен өзім алпыс келі салмақта қатыстым. Мен өз жекпе-жек жасадым, барлығында жеңдім. Ең қиын жекпе-жек маған финалда кездесті. Мен астаналық баламен кездестім. Ол өте шебер болды және мықты болды. Бірақ мен тренерін айтқанын тыңдап, оны орындап, оның арқасында мен жеңіске жеттім. Inuazi System бөлімінде Роман Шатылов, Николай Карпик және Жансая Тұрмағанбет жеңімпаз атанды. Екінші орынды Нұрдәулет Қабдыраш және үшінші орынды Дэвид Эммануэли де иеленді. 13 жастағы Николай Карпик үшін фестиваль Нұрсултан Оупен бірінші жарыс емес. Бір ай бұрын спортшы Қазақстан чемпионы атанды. Нұрсултанда Николай Түркмениядан келген мықты қарсыласын финалдық жекпе-жекте жеңді. Занимаюсь здесь уже 6 лет. Это по новому виду файтинг Найвазы мои не первые соревнования. Мен файтинг Найвазы деп аталатын джиу-джитсудың түрімен 6 жыл айналысамын. Осы спортқа алғаш қатысуым емес, 4-ші алтынды алып отырмын. Шучинскте жарыс болды. Онда да 1-ші орын алдым. Жарыс жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Қарсыластар өте мықты. Турнир аясында Қазақстан төрешілерінің халықаралық аттестациясы өтті. Онда біздің өкіліміз Кирилл Таранов джиу-джитсу бойынша 2 континенттық категорияға ие болды. Нәтижесінде джиу-джитсу халықаралық федерациясының төрешілер комиссиясы оны жақында Моңғолияда өтетін Азия чемпионатында төрешілер алқасының құрамына шақырды. Ал біздің қалаға тамыз айының басында өзінің шеберлік сыныбымен Бразилиядан Марко Элмит келеді. Айыл Мұрахымжанова, Валерия Степчук, Досымбек Тоқай, Ертіс Ақпарат.